Алдағы 7 жыл ішінде елімізде 30 мың шақырым автокөлік жолдары және 8202 шақырым теміржол желісі жөнделмек. Оған қоса республикадағы автостанциялар мен әуежайлар 100% халықаралық талаптарға сәйкестендіріледі. Бұл туралы үкімет отырысында көлік және коммуникация министрі Асқар Жұмағалиев мәлімдеді. Отырыс барысында көлік жүйесі инфрақұрылымын дамытудың 2020 жылға дейінгі бағдарламасы қабылданды. Құжат транзиттік тасымалды екі есеге ұлғайтып, жергілікті көлік инфрақұрылымын дамытуды көздейді. Мемлекеттік бағдарламаның жүзеге асырылуына 220 мың адам жұмылдырылмақ. Бүкіл еліміздегі вокзалдары жөнделеді. Басқа көлік салаларында бірінші үлкен инфрақұрылым жобалар бар. Оның ішінде 5 ұшу қону жолақтары аэропорттарда салатын болады. Және тағы да 6 жаңа терминалдар салуға жоспарымыз бар.